Хабарымызды жалғастырайық. Электронды денсаулық паспорты мен мекенжай анықтамасын алу арнайы әлеуметтік жәрдемақыны тағайындау. Қаладағы халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыстарын онлайн режимде жалғастыруда. Мемлекеттік қызметтердің 660-қа жуығы e-gov.kz порталы және Telegram желісі арқылы жүзеге асырылады. Жалпы төтенше жағдай кезінде орталыққа солтүстік қазақстандықтардан 200 мыңдай қоңырау келіп түскен екен. Халыққа қызмет көрсету орталығының жұмыс кестесі өзгергелі бері келушілер саны азайды. Нысанның іші әдеттегіден әлде қайда босап қалған. Бұрын қызметкерлер күніне 2000-дай адам қабылдайтын, ал қазір олардың саны 4 есеге қысқарыпты. Оған қоса баяғыдай топырлап келіп кезек алу деген жоқ. Енді тұрғындар межелеген ісін тындыру үшін ең алдымен e-gov.kz портал арқылы келу уақытын онлайн брондайды. Забронировал очередь. Ише e-gov.kz порталына кіріп, орталыққа баратын уақытымды белгіледім. Онлайн кезек алу кезінде ешқандай қиындық пен түсінбеушілік туындаған жоқ. Істі небәрі 5 минуттың ішінде тындырдым. Электрондық денсаулық паспорты, мекенжай анықтамасын алу, арнайы әлеуметтік жәрдемақы тағайындау. Орталықта мемлекеттік қызметтің 760-тан астам түрі көрсетіледі. Қазір олардың 85%-ын, яғни 660-қа жуығын тұрғындар электрондық портал арқылы жүзеге асыруда. Дәлірек айтсақ, адамдар құжаттарға e-gov мобайл қосымшасы немесе Telegram желісінің көмегімен қол жеткізеді. Граждане не могут просто так прийти в центр обслуживания населения. Как... Енді солтүстік қазақстандықтар бұрынғыдай орталыққа келіп, кезекке тұрып, уақыттарын жоғалтпайды. Себебі көрсетілетін қызметтердің 660-қа жуығы онлайн режимге көшірілді. Егер қандай да бір қиындықтар туындап жатса, бізге 14-14 нөмір бойынша телефон соғып, кеңес алуға болады. Егер адамның онлайн қызметті алуға мүмкіндігі болмаса ше, ал техника тілінен бейхабар егде жастағы адамдар не істемек, бұл жандарға орталыққа келуіне рұқсат етілген, әрине санитарлық талаптарды сақтаса ғана. Для удобства населения. Біз мемлекеттік қызметтердің халыққа қолжетімді болғанын қалаймыз. Егер адамның қолында тиісті техникалық құралы болмаса, орталыққа келіп қызмет алуға рұқсат етілген. Мұндай жеңілдік зейнеткерлер мен көпбалалы отбасы мүшелеріне де қарастырылған. Қаладағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы да онлайн режимде қызмет көрсетуде. Ал аудандардағы орталықтар жұмысын бұрынғы қалыпта жалғастыра бермек. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.